Бір күні бір екі шыбын боқ жеп отырып, бір шыбын осырғанда бір шыбын айтыпты: әрі кетші, аппетитті бұзасың деп. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, сіздермен бүгін бұл мен Арсис. Короче, достар, бүгінгі видеода біз Дукан аккаунтымен подписчиктеріне пранк ұстайтын боламыз. Алдыңғы видеода Ероханкіні ұстаған болатынбыз. Ал енді бүгін біз Дукан подписчиктеріне пранк ұстайтын боламыз. Так, короче, достар, видео басталмас бұрын каналға тіркеліп, және де осы видеоға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Ал ендеше біз өзіміздің кереметтей видеомызға кеттік. Так, короче, біз қазір мына адамдар маған жібермей жатыр, мен өзім шақырамын ана подписчиктер ема Дука шақырып жатыр деп кіреді. Опа, міне біреу жіберді. Алло. Ема, Дука! Че там? Қалайсың, братан? Жақсы, өзің қалайсың? Ема, қазір кірші, видеоға түсіріп алайыншы. Брат. О, алкаш, қалайсың, алкаш, досым? Ема, Дукаға кіремін деп ойламағанмын. Бля, видео, бля. Алкаш, сөйле, или мен саған кик беремін. Қош бол, де. Е, қалайсың? Дука, ассалаумағалейкум, брат. Уалейкум. Давай, видео түсірдім, Дука. Еба, прикинь. Ассалаумағалейкум. Как видео. Ассалам. Давай, қазір сендер менің друзьямда жоқсыңдар, бірақ андай через ВК шығып тұрсыңдар ғой, да? Иә, по идее. Қара, қазір Бека және Лакосте. Сендер менің бір желаниемді орындасаңдар, мен сендермен бір катка және де друзьяма қабылдаймын. Келісем, келісем. Давай. Давай, қайсыларың араларыңда кім өлеңді жақсы айтады? Мен айтам, мен айтам, брат, Бека, Бека, мен айтам. Давай, тоқта, онда Лакос сен сөйлемей тұра тұр. Давай, Бека, бір дерзкий өлең айтсаң, друзья қабылдаймын. Брат, қандай өлең айтайын, айтшы? Андай қазір хит-хит, дерзкий, мощный өлеңдерден айтып жібер, давай. А, брат, Қандай, любой Алияны айтайын ше, Ероханың айтатын өлеңі ше. Давай. Я люблю тебя, Алия. В этой игре только ты, я, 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 ты поменял подсознание. Я слышу твое дыхание. Брат, осы жаққа шейін білемін тек. Бір күні ішіп алған құмырсқа бар ғой. Пілге байтар иісіп кетемін депті. Киік бере бер, брат, өтпейді мынау. Nice. Е, Дука! Че там? Еба! Пожалуйста, бір катка. Ау. Бір катка ойнағың келіп отыр ма менімен? Е, тұра тұр, мына Дуканың дауысына ұқсамайды ғой. Әреке, әреке. Ой, бәлә. Шығатын жағы аяқпын. Өсіп шыққанда үйімнен құшақтап алатынның бірі. Ой, белімнен кім сені еркелетіп, қолдарыңды жылытып, кім сүйіп жүрші еді қызыл ерінмен. Болды, жалғастырамын. Дука, еба. Еба. Алло, Конрад. Конрад. Не болды? Так, сен қазір сен менің бір желаниямды орындасаң, мен сені друзья қабылдаймын және де екеуміз бір катка ойнаймыз. Давай ма? Келістік па? Давай. Так. Енді бәрі өлең айтып жатыр. Давай, сенің қандай өнерің бар? Өнерің енді, бірақ өнер керек емес та. Давай, сен маған бір четкий прикол айтып берші. Е, приколдан басқа, мысалы, Free Fire'дан қойшыш. Free Fire'дан қойшы дегенде қалай ол сонда? Free Fire'дан задание. Жоқ, задание ол задание. Дәл қазірге сен, да, қазір сен мені күлдіртуің керексің онда. Бір сөз айтып, бір нені айтып күлдірт давай. Бір күні бір ит болғанда, Ау. бір күні бір ит болған, сосын зомбиді көріп, одан қорқып өз өзін жеп қойған. Бірақ күлкілі емес. Дука, Дука, алло, берші. Алло, алло. Дука! Ё! Дука! Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Жақсы, өзің қалайсың, че там? Дука, локсишь, пожалуйста. Ойбай. Давай, мен сені друзья қабылдап және де менімен бірге ойнағың келе ма? Yes! Онда 1x бет сайын, мә, шығып. Короче, Брат, қара, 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 түш, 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 қара. Қазір сен маған, сендер қасыңда інің ба біреу бар ма? Бар, бар. Қара, сол інің өлең айтсын или бізді күлдіртетіндей бір прикол айтсын. Екеуің, біреуің өлең, біреуің күлетін не айтыңдар? Прикол айтыңдар. Қорлап жіберген ғой байғұстар. Этот парень был из всех, кто просто любил жизнь. Сендер өлең айттыңдар ма, шыңғырдыңдар ма? Короче, бір күні бір бай бопты, оның көті май бопты бірақ. Не істейміз мыналарды? Қайда, жерде күнде айда, қандай мекен жайда, үстімдегі қыз, қайдасың қайда, жерде күнде айда, табан мекен жайда. Құлағым ай. Дука. Че там? Сен бе? Иә, менмін. Ема, видео түсіріп жатсың ба? Иә. Мә. Мен подписчиктеріме сәлем жолда. Дука, мен сенің подписчигіңмін ғой. Иә, Әр білем. видеоңды Жоқ, көремін ғой. білем, давай, подписчиктеріңе сәлем деп айтшы. Подписчиктеріңе сәлем, Дука, бәріңе сәлем. Бір күні бір екі шыбын боқ жеп отырып, бір шыбын осырғанда бір шыбын айтыпты. Әрі кетші, аппетитті бұзасың деп. Молодец. Короче, достар, осындай видео болды. Видео по идее өте қызық шықты кәдімгідей. Ема ана балдарға от души кәдімгі осындай реакциялар болғандарына. Короче, достар, сіздермен болған бұл мен Артикс. Келесі видео жүздескенше, давайте.